Сәлеметсіздер ме? Мен орынбасар Гүлжанат Құдайбергенқызы, нөмір 11-ші қалалық емхананың тіс дәрігерімін. Біздің кабинетте мәмс жүйесі бойынша 18 жасқа дейінгі балаларға, жүкті әйелдерге сапалы стоматологиялық қызмет жүргізіледі. Стоматологиялық аурулардың алдын алу негізгі компоненті ол ең бастысы ауыз қуысының гигиенасы. Тістерді жүйелі түрде тазалау, жұмсақ тіс шөгінділерін жоюға әсер етеді. Тістерді щеткамен үнемі массажды тазалап жүру. Ол тіндердің қан айналымын жақсартуға ықпал етеді. Балада жеке тіс щеткасы болу керек. Әр 2-3 ай сайын жаңартылып отыру керек. Бала тіс пастасын қолдана отырып, 3,5 минуттай тістерді таңертең, астан кейін және кешке ұйқы алдында тазартуға міндетті. Бала жылына 2 рет тіс дәрігерінде профилактикалық тексерулерден өтуі және дер кезінде емделуі қажет. Бала күнделікті құрамында кальций бар азық өнімдерін тұтыну керек. Макроэлемент кальцийға бай азық-түліктерге не жатады? Ол сүт өнімдері, ірімшіктердің түрлері, бұршақ дақылдары, теңіз өнімдері, дәнектер, кептірілген жемістер. Осы кеңестерді балаларыңызға ұдайы үйретіп және жасауға дағдыланса, стоматологиялық ауруды алдын алуға болады. Сіздерге және отбасыларыңызға зор денсаулық тілеймін. Аман сау болыңыздар.